Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіз. Сіздерге бүгін ең қажет сізге кеңес айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыз. Апта бойы тік жүріп, тік отырып көріңіз. Сонда сіздің есте сақтау қабілетіңіз жақсарғанын байқайтын боласыз. Таза ауада серуендеу сіздің миыңыздың тез жұмыс жасауына көмектесетін болып табылады. 2 апта бойы шай мен кофе ішуді доғарыңыз. Ұйқыңыз тыныш әрі бетіңіздегі дақтар жоғала бастағанын байқайтын боласыз. Түнде ештеңе жемей аш қарынға ұйықтаңыз. 1-2 аптадан соң жарқын әрі қуанышты түстер көретін боласыз. Таңды жақсы көңіл күйде қарсы аласың. Өзіңді жеңіл сезініп, ешқайда ауырлықты сезінбейтін боласыз. Тағамды дайындаған кезде тұз бен бұрышты қоспаңыз. Тағамды бұрынғыдан аз мөлшерде қабылдағаныңызды байқайсыз. 1 айдан соң салмақ тастағаныңызды анық байқалады. Артық салмақтан арылу үшін тек тұз бен бұрыштың көлемін азайтатын болсаңыз, мөлшерін азайтатын болсаңыз, сізде артық салмақ та болмайды. Келесі айтатын, ол дүкенде сатылатын лимонад немесе кез келген газдалған сусынды ішпеңіз. Қарапайым судың өзі тәтті әрі шөлді көбірек қандыратынын байқайтын боласыз. Олар сізге өте зиянды, іш құрамының бәрі 90% қант болып табылады. Ол сіздің қан құрамын әлсіретіп, сіздің артық салмақ жинауыңызға көмегін тигізетін болады. Ләжі болса газдалған сусын мүлдем қолданбаңыз. Ұйықтар алдын 1-2 сағат теледидар, ұялы телефон, компьютерлерді өшіріңіз. Сіздің алдағы мақсатыңыз, армандарыңыз айқындала бастайды. Сондықтан зрениеңіз де құртылады. Ләжі болса жатар орнында телефон мен компьютерді қоспаңыз. 2 апта бойы ұялы телефонмен тек маңызды істер болған жағдайда ғана қолданыңыз. Сен бәрін істеуге уақыттың көп екенін сезе аласыз. Сізге осындай пайдалы ақпараттар ұнайтын болса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.